Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтармен таныс болыңыздар. Шаһарымыздағы 30-шы ықшам ауданының перзенттеріне ойын алаңы бұйырмай келеді. Қарағандыдағы 5 қабатты тұрғын үй бір тәулік ішінде 3 рет өртенген. Скат әуе компаниясының өкілдері кеше Қарағандыдан Түркияға ұшатын әуе кеменің 13 сағатқа кешігуінің себебін мәлімдеді. Шаһарымыздағы 30-шы ықшам ауданының перзенттеріне ойын алаңы 30 жылдан бері бұйырмай келеді. 6 жылдан бері әкімдіктің есігін жағалаған тұрғындар әлі күнге дейін еш нәтиженің болмағанын налиды. Жамал Дайырова мына ықшам ауданының 30 жылдық тұрғыны. Бала өсіріп, немере сүйіп отырған қарияның ауласы ешқашан ойын алаңына жарымағанын жанына батады. Айтуынша, жылда көтерілетін мәселенің түйіні шешілмей, жылы жабылады. Дәл осы күннің ұзарып, түннің қысқаратын сәтінде асыр салып доп тебетін баланың да әжелердің де мазасы кететін көрінеді. Отыратын жер жоқ, мұн жерге балалар топ ойнайды, арқамыздан басымыздан соғады, бір бабушкаға басына соғып 10 күн жатты ауырып, бір бабушка арқасына соғып 10 күн жатты, үлкен мячпен. Сол үшін мен барып жүргенмін. Бізге ана жерге неге детский площадка, бірінші Капеевтағыдай бізге детский площадка істеп беру керек. Балалар алаңының мәселесімен мұндағы аист пәтер иелер кооперативі де әкімдікке талай барған. Қажетті құжаттарын арқалаған әйел атқамінерлер жылда беретін уәдесінен ешқашан таймайтынын айтады. Менің қарамағымдағы алаңым өте үлкен, балалар ойын алаңы мүлдем жоқ, тіпті үлкен кісілерге арналған орындықтар да жоқ. Бір-бірімен осы үшін төбелесіп те жатады көршілерге де. Олар жылда маған келеді, әкімдікке барамын, айтамын, ешқашан жөнді жауабымды алмағанмын, тек күтіңдер, күтіңдер деп уәдені үйіп төгеді. Тұрғындар ауласында балалар алаңынан гөрі гараждардың саны басым дейді. Сынық әткеншектерден құлап, жарақаттардан көз ашпайтын бүлдіршіндер ақ жағалыларға әткеншектерге ауадай мұқтаждығын айтты. Сделайте газон, хотя бы маленькое мини-поле, прошу вас. Сетка волейбольная. Вы, девочки, в пенербол играем вот здесь, вон там одежда висит, мешается. Сделайте, пожалуйста, карусель, а то мы не можем кататься только на качелях. Постройте нормальные горки, снесите вот эти вот разломанные ржавые турники. Бұл әкімшілікте жиі көтерілетін мәселелердің бірі. Қазбек би атындағы ауданнан тұрғындардың тілегін қанағаттандыратындай еш жауап ала алмадық. Биліктегілер тұрғындардың абаттандыруға қатысты түйінді мәселесі биыл да өз шешімін таппайтынын жеткізді. Ал күтуден сарғайған халық шенеуніктердің келесі жылы салынады деген уәделеріне сенуден өзге амалдары жоқ. Гүлнәзия Мерханқызы, Нұрсұлтан Исаев, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағандыдағы 5 қабатты тұрғын үйі бір тәулік ішінде 3 рет өртенген. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Аралығы 12 сағат ішінде болған өрт қастықпен жасалған көрінеді. Кеше түскі сағат 3-тің шамасында болған өрт бірінші болып тұрғын үйдің шатырынан шыққан. Жалпы аумағы 200 шаршы метрді құраған жалын 20 минуттың ішінде ауыздықталған көрінеді. 10 жыл ішінде бұндай сұмдықты көрмеген тұрғын Үміт Ниязова өрттің қасақана жасалғанына сенімді. Одан басқа, ну, қында, кім өртен, кім не істеп жүрген, қастық қылып жүрген оны білмедім мен, қара. Өзім мен бір нәрсені есімді алып, терезеден 5-ші этажға, 4-ші этажға терезеден қараймын. Одан кейін білмейміз. Кім өртегенін білмейміз. Наркомандар дейтін қазір наркомандар жоқ. Аралығы 6-12 сағаттың ішінде болған өрт салдарынан тұрғын үйдің 5-ші қабатынан тесік пайда болған. Үш бірдей өртті басынан кешірген тұрғындар ақаулардың жөнделуіне кім жауапты екенін білмейді. Мынаны бекітіп қойғанбыз. Мынаны мен жолдасым бекітіп қойды. Мына газетті ашса, мына газетте біздің міне туалетке отырғанымыз көрінеді. Өрттің қастықпен жасалғанын төтенше жағдай болған аумаққа келген құтқарушылар да растап отыр. Біріншісі 18-і, екіншісі бүгін 19-ы. Яғни біріншісі 18 күні күндізгі сағат 4 күн шамасында, келесі түнгі сағат 19 күні түнгі сағат 3-ін шамасында. Содан кейін таңғы сағат 10-ның аралығында тіркеліп. Бір тәулік ішінде болған үш бірдей өрттің шығыны әзірге анықталу үстінде, сондықтан да мәселенің ақ қарасы арнайы тексеріс аяқталған соң белгілі болмақ. Мейрамгүл Салқынбаева, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Скат әуе компаниясының өкілдері кеше Қарағандыдан Түркияға ұшатын әуе кемесінің 13 сағатқа кешігуінің себебін мәлімдеді. Компания басшылығы ұшақтың қозғалтқышынан ақау табылғанын растады.
Еске сала кетсек, күні кеше ғана Абсолют туристік компаниясына жолдама алған 200-ге жуық жолаушы Анталияға таңғы сағат 6-да ұшу тиіс еді. Алайда техникалық жағдайларға байланысты Скат компаниясына тиесілі ұшақ жолаушыларды тасымалдауға жарамсыз болып танылған. Осылайша жарты тәулікке бөгілген чартерлік рейстің уақыты кешкі сағат 5-ке шегерілген. Ал жолдарынан қалған халық не туристік фирмасынан, не қара тізімдегі Скат компаниясынан іркілістің себебін естімегендерін айтып ашынған болатын. Түннен бері тұрған жолаушылар кеше кешкісін діттеген жерлеріне аттанды. Ал аты шулы компания мен туроператорлар бар шығынды өтейміз дегенді алға тартып отыр. Қазіргі кезде бұл мәселе қарастырылып жатқан көрінеді. Барлық жолаушылар ұшақ күту уақытында ыстықартпен қамтылып қонақ үйге орналастырылды. Скат-өтпе компаниясы бұл жағдайға байланысты ыңғайсыздықтар үшін кешірім сұрайды. Компенсация жөнінде байланысты барлық сұрақтар туристік компаниялармен шешіледі. Олар жана біз туристік компанияға хабарластық Абсолют деген, е? Ол кісілер айтады, сіздер өтейсіздер дейді шығынды. Сонда қалай түсінуге болады оны? Сонымен кім өтейтін болады? Скатове компаниясы бұл сұрақ жөнінде сол туристік компаниялармен бірге шешеміз. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюль, сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система профиль Галвин. Профиль Галвин 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Облыс әкімдігі басшылығы мен мемлекеттік мекеме жетекшілері елбасы жолдауының жүзеге асырылуындағы атқарылып жатқан істерді халыққа жеткізу мақсатында бұқаралық ақпарат құралдар өкілдерімен брифинг өткізді. Халық көкейінде жүрген мәселелер ортаға салынып, алдағы күннің міндетін айқындауға байланысты ой бөлісіп пікір алмасты. Келі ефирде өткен брифинг халық көкейінде жүрген сұрақтарға жауап алуға мүмкіндік берді. Облыс әкімінің орынбасары Ғалым Мәшімов осы уақытқа дейін атқарылған істер бойынша өз есебін оқып, әлі де бірнеше жобалардың қаралып жатқандығын жеткізді. Бүгінгі күні жетіспеушілігі біз облысымызда бар. Сондықтан бүгінгі таңда мынау қарқаралдағы ветеринарлық колледжіміз бар, басқа агроуниверситеттеріміз бар, солармен келісім шарттар әр ауданнан бар, тоғыз аудан бар біз облысымызда, сіздер оны білесіздер. Жерсу мәселесімен қатар ет сүт өнімдерін өндірудегі қолға алынып жатқан мемлекеттік бағдарламаның тұтынушы халық сұранысы жайы да талқыланды. Біз жыл сайын 113 тонна ет, 230 тонна сүт өнімдерімен 540 миллион дана жұмыртқа өндіріп отырмыз. Толықтай халықты азық түлікпен қамтып отырмыз. Үкімет қорынан миллиондаған қаржы бөлініп, барлық іс алға жылжуда. Мемлекеттік қазынадан мал тұқымын асылдандыру мақсатында шетелден ірі қара мал да келінген. Баға тұрақтылығын сақтау үшін де қаламызда әр жексенбі сайын жәрмеңке өткізіліп тұрды. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың 2012-2014 жылдарға арналған игерілмей жатқан жерлерді үкімет меншігіне өткізу бағдарламасы да өз нәтижесін беріп отыр. Бүгінде 925 гектар 2 жылы анықталған жердің 72% қайтарылды және кейбір жер иелерінің өздері жұмыстарын жандандырды.
қалған 28% бойынша материалдар сот органдарында. Ендігі кезекте облыс әкімдігінің баспасөз қызметі Бұқара халықтың ойелегіндегі мәселелерін талқыға салу мақсатында апта сайын тікелей эфирден брифинг өткізіп тұрмақ. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Кауқар Жұмабай, бірінші Қараған, телеарнасы. Бүгінде барлық білім ошақтарындағы оқушылар жазғы демалыста жүргенде, ал 77-ші мектеп оқушыларды демалысқа жіберуге асығар емес. Мектепте жазғы мезгілде дәстүрлі мектепшілік лагерь жұмыс істейді. Балалар әр түрлі сала бойына бірнеше жасаққа бөлінеді. Жан-жақты қамтылған жаз кешенді бағдарламасы балғындардың әрі оқуына, әрі демалысына орай лайықты дәрежеде жүргізілуде. Кешенде балалар жыл бойы танымсыз еңбектене оққан мазасыздықтан арылып, психологиялық түрде демалады. Дене жаттығуларын жасып, физикалық түрде шынығып дайындалады. Жаз кешенді бағдарламасы аясында қызықты мерекелік шаралар ұйымдастырылады. Жазғы лагерьде 1-ші сынып пен 6-шы сынып арасында балалар қамтылған. Балғындар ғажайып ел сияқты түрлі топтарға бөлінсе, ал үлкендер тілдерді үйрену, экология мен өлке тарихымен айналысатын салалық жасақтарға іріктелген. Бала құқығын қорғау заңы бойынша облыс әкімі Бауыржан Әбдішевтің қаулысымен біздің мектепте жаз кешенді бағдарлама құрылған. Біз ол бағдарлама бойынша балаларды түрлі өнер мен қажетті істерге баулаймыз. Ол шараның нәтижесінде көріп жатырмыз. Жазғы сауықтыру кешенде 465 бала демалуда. Мектептегі ертеңгілік киімнің орнына балалар хауызға түседі. Тәрбиешілер лагерьде әртүрлі үйірмелер ұйымдастырған. Онда өнерге талабыңды ұштап, білімді арттыратын танымдық шаралар да қарастырылып, қызықты ойындар ойнатылады. Мектептегі әр кезеңге бөлінген жазғы демалыс тамызға дейін жалғасады. Менің атым Аня. Біз қалада тұрамыз. Әкем орыс, ал анамның ұлты емес. Біздің отряд Атамекен. Жаңабек Нарып, Қайрат Рашитов, Кауқар Абдрахманова, 1-ші Қараған телеарнасы. Ал Иза Плюс Орталық Азия жауапкершілігі серіктестігі кәсіпорны отандық тауар өндіретіндердің қатарында. Аталған зауыт 37 диаметрлік көлемдегі темір құбырлардан бастап, 1000 диаметрге дейінгі өнімдерді шығарумен айналысады. Республика көлемінде игеріліп жатқан бұл кәсіп алдағы жоспар бойынша шетелдерге экспорттауды көздеп отыр. Европлюс Орталық Азия зауытының басты тұтынушылары теплотранзит болып табылады. Үлкен көлемдегі дайын құбырлардың ұзындығы жылына 4000 километр өндіруге қауқарлы. Ал шикізаттың 80% Ресейден әкелінетін көрінеді. Кәсіпорынның алдағы мақсаты дайын тауардың 40-50% шетелге арттыру. 3500 шаршы метрді қамтыған зауытта бүгінде 35 адам жұмыс жасап жатыр. На данный момент болашақта жұмысшылар санын 60-70-ке дейін өсіруді алға тартып отырмыз, және екі ауысым болады. Бұл зауыт жоспарларының алға басқандығының айғағы. Сондықтан зауыттың жер көлемін ұлғайтуда мақсаттарымыздың бірі. Бар жоғы жылдық тарихы бар ИЗО плюс Орталық Азия жауапкершілігі шектеулі серіктестігі биыл бизнестің жол картасы 20-20 бағдарламасы шеңберінде мемлекеттік тарапынан қолдау тапқан зауыттың бірі. Өнімдерін дайындауға европалық техникалық жұмылдырылған халықаралық стандартқа сай евро мөлшерлерді орындауға бой алып отырған кәсіпорын жұмысшылары құбыр жасайтын техникамен жұмыс жасау үйреншікті кәсібімізге айналды дейді. На этом участке происходит подготовка, запенивание трубы. Эти центраты одеваешь для того, чтобы проводят сигнал утечку, провод, чтобы провод не касался трубы. После того эта труба переходит на стол запенивания. Там эту трубу отцентровывают по специальным стандартам. Алдағы уақытта тағы осында екі өндіріс кешенін салу жоспарланып отыр. Олардың әрқайсысы 5000 шаршы метрді құрайтын болады. Сонымен қатар, болашақта Евроодаққа еніп, тымыды елдерімен бірлесіп жұмыс атқармақ. Айман Сағатай, Қайрат Рашитов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы төңірегінде полиэтилендік құбырларды өндіретін Карал Плас зауыты өз жұмысын қарқынды атқаруда. 130 адамды жұмыспен қамтып отырған кәсіпорын 2007 жылдан бері отандық өнімдерді шығарумен айналысады.
Қарағандылық және алматылық кәсіпкерлердің бірлесуімен ашылған кәсіпорын пластикалық құбырларды шығарумен айналысады. Халықаралық стандартқа сай өндірілетін тауар европалық өндірушілердің шикізатымен жасалған көрінеді. 7 жылға жуық тарихы бар Карлплас зауытының сапалы өнімдерді шығару ісі бүгінде қарқынға ие. Берілген кредиттар бойынша пайыздық мөлшерлердің бөлігін субсидиялау бағдарламасына біз қатыстық. Қазір банктер сияқы мөлшерлемесі 12%-дан аспайтын кредиттар бойынша ғана бере алады. Олардың 4%-дан аспайтын мөлшерін біз төлейміз, ал 8%-ын мемлекет өтейді. Табаны түйректей 7 жыл бойы тоқтаусыз жұмыс істеп келе жатқан кәсіпорын құбырлардың 4 түрін шығарады. Олар су мен кәріз құбырлары, газ және интернет желісінің сымдарын қаптайтын полиэтилендер де мұнда. Германиялық технологиямен өндірілетін бұл тауарлардың қырсылығымен өндіріс басшысы Антонина Бистрова бөлісті. На нашем заводе 4 технологические линии. Біздің зауытта 4 техникалық жүйелер орнатылған. Біз сол арқылы 14 диаметрлі құбырдан бастап 800 диаметрге дейін пластикалық құбырлар шығарамыз. Ол мына жерде. Ал бірнеше жыл бойы зауытта слесар болып еңбек еткен Көшен Жұмабеков өз ісінің шебері. Сапалы өнімдерді шығаруға мемлекеттен қолдау тапқан кәсіпорын жұмыскерлері көрсетілген көмектің арқасында ұлттық тауардың көбеюіне сенімді. 3,5 жыл істеймін. Жұмыстарымыз жаман емес. Жалақымыз да жаман емес. Басқаларға қарағанша біз тараның ішінде біздің жалақы аса көп емес, бұл орташа. Істеуге болады. Карлплас зауыты шығаратын пластикалық құбырларға сұраныс күннен күнге артып келеді. Сондықтан кәсіпорын басшылығының зауыт Қарағанды облысы экономикасының дамуына мол үлесін қосатынына сенімі нық. Айман Сағатай, Нұрсұлтан Исаев, Гаухар Абдрахманова, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бірінші Қарағанды телеарнасының тілшілері дайындаған жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалдырмақпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше ағайын.